Қытай валютасы осымен 3-ші күн қатарынан құнын жоғалтты. Елдегі Халық банкі юаньның долларға қатысты орташа бағамын 1,1%-ға төмендетті. Бұл 2011 жылдың шілдесінен бері ең төменгі көрсеткіш. Сауда министрлігі болса, девальвация экспортқа өз септігін тигізеді деп санайды. Кетұрғанмен Қытай экономикасының өсуі соңғы 6 жылда ең төменгі деңгейге жетті. Естеріңізге сала кетейік, 11 тамызда Қытай Халық банкі юаньның девальвациясы туралы жария еткен болатын. Ол кезде аспан асты елінің ұлттық валютасы 1,19%-ға, ал кеше 1,162%-ға құлдырады.